Ел болашағы үшін таңдау жасау біздің басты парызымыз. Бұл Қазақстан Республикасының ұлттық құндылықтары деп айдар таққан көрмеге келушілердің пікірі. Бұл ретте елордалық зиялы қауым өкілдерінің ұстанымы бір мақсаты ортақ. Сайлау бізді ұлы жеңіске жетелейтін ұлық мереке дейді астаналықтар. Біз осы бүгінгі жеткен жетістігіміз, бүгінгі шыққан биігімізден әрқарай биіктей беру үшін тәуелсіз Қазақстанымыздың қағанағы қарық, сағанағы сарық болып, осы төрткүл дүниеде мерейі асқақтай беру үшін өзіміздің дұрыс таңдауымыз жасадық. Халқымның болашағын ойлап, өзімнің ұрпағымды, халықтың ұрпағын, жастарды, болашағымызды ойлап, сенімді дауыс бердім деп Қазақстанның гүлдене беретініне мен сенімдім. Осы академиялық кітапханаға келген бетімде мен атақты азамат Совет одағының батыры Руслан Аушевпен кездесіп, аз кем сұхбаттасып қалдым. Ол адамға мен Қазақстандағы сайлау туралы әсеріңіз қандай дегенімде, міне осы кітапхананың алдында тұрған ұзыннан ұзақ кезек артық түсіндірмені қажет етпейтін факты, бұл кезек Қазақстан халқының өзінің ертеңгі күніне қаншалық сенетіндігінің, Қазақстан халқының ауыз бірлігінің, Қазақстандағы тұрақтылықтың айқын айғағы, даусыз дәлелі дегенді айтты.